еліміздің 20 жылдық тәуелсіздік мерекесімен университетіміздің 15 жылдық мерекесі құтты болсын. 2011 жылдың 16 желтоқсан күні еліміз тәуелсіз мемлекет ретінде тұғырын тіккеніне дәл 20 жыл толады. Бұл тәуелсіз еліміздің төл тарихындағы осы күнге дейінгі ең атаулы оқиға. Ата-бабаларымыздың аманаты азаматтығымызға қол жеткізіп, егеменді ел болғанымызға етек жеңімізді жинап, әлемнің азулы елдерімен терезе тең мемлекет құрғанымызға да міне 20 жыл уақыт толғалы тұр. 20 жыл тарих тезінен қарағанда көп уақыт емес. Алайда осы бір 20 жылдың біздер үшін, тәуелсіз Қазақстанның азаматтары үшін қаншалықты маңызды екендігі айтпаса да түсінікті. Бүгін ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына ұрпақ үшін, ел үшін 20 жылға 20 кітап деген ақын Мұхтархан Оразбайдың кешіне қош келдіңіздер. Мұхтархан Оразбай Қытай Халық Республикасында дүниеге келді. Қазақ, Қытай, түрік тілдерінде жыр жазған ақын, жүректегі жырмен боршалап, сор тағдыр сорасы, жүректегі жазулар, сұңқардың соры немесе сорлы қазақ сорасы атты жыр кітаптарының авторы. Қазақ және мемлекет, бұқар жыр ретінде Қытай әдебиетінің тарихы. Асан Қайғы аңыз бен шындықта, Орхан жазулары сынды өзге де тақырыптарға қалам тербеген ғалымның әр тілде жазған ғылыми мақалаларының саны 500-ден асады. Түркияның президенті Тұрғұт Өзәлдің кеңесшісі қызметін атқарған. Аудармашы әрі жазушы Мұхтархан Оразбай ақш әлем ақындары қауымдастығының, Түркия Республикасының жазушылар одағының және Европа жібек жолын зерттеу қорының мүшесі. О баба, неге көштім туған жер? Не көрсем, көрмедім бе мұндақ елмен? Жат елде өмір өшті, жаутаңдадым. Әр жерде албастыдай қуғын көрдім. Сұрақсыз соққы жедім, белім түстім. Қансырап қатуландым, төзім қылдым. Ақсадым шойнақ өмір ортасында, соққы жеп танауыңнан кекті білсем. Сумақ сормай ішті барғаныңды, келімсек текке алды бармалыңды, кебектеп кесті алаяқ кемігіңді, кесті ғой талай сатқын арманыңды. Шұбырды шулап кеткен мал мен жаның, үзілді жоқтау айла басқа ғаның, талабын таудай болып тусаңдағы, жамбады күл өмірде мүшкіл бағын. Сағыныш, сар запыран зарлап ақты, туған ел сені мүлдем қарғап жатты. Кезбе өмір, кезбе тірлік, кезбе сорын, өзіңдей сан буында қаттап жатты. Жет алмай аңсап өлдім туған жерді, қинайтын осақ шығар жалған дерді. Жетімдік, елсіздік қой жанға батар, қанша жан осы дертпен арман төлді. Бәрекелді, қошеметтеп қол соғып қойыңыздар. Құлап кеткен шыңдардың қорым болған тас едім, қасірет жұтқан түркінің кірпікке қатқан жас едім деп жырлаған аяу дәке ұлағат ұстаз, ғалым, ақын, жазушы, қазақ, Қытай, түрік тілдерінде жыр толғайтын аудармашы ел ағасы Мұхтархан Оразбайды ортаға шақырайық, қошеметтеп қол соғып қойыңыздар. Ту қол шапалақ. Ғалым кітабының тұсаукесерімен құттықтау үшін ортаға университеттің оқушы жөніндегі проректор Әмірғалиева Салтанат Нұраділқызын шақырамыз.
студенттер, қымбатты оқушылар, қымбатты қадірлі қауым, атақты біздің ғұлама ағаларымыз осы жиынға келіп отырған. Қымбатты Мұхтархан Оразбай, бүгінгі күн біз үшін өте керемет күндердің бірі. Ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына жетер ешбір мереке, ешбір той бұдан үлкен, бұдан ғұлама тойдың қазақ халқы үшін, қазақ елі үшін, Қазақстанымыз үшін бұдан артық ешбір мереке жоқ деп ойлаймын. Сондықтан осы мерекенің қарсаңында, осы мерекеге Қазақстанның 20 жылдық тәуелсіздігіне өзінің тартуын жасап отырған бүгінгі күнгі 20 кітап тәуелсіздіктің 20 жылдығына арналып отырғаны бұл өте үлкен мереке деп ойлаймын. Бүгінгі жиындағы 20 кітаптың тұсаукесерінің салтанаты ашылғанда сіздер естідіңіздер. Мұхтархан Оразбай, тарих ғылымдарының докторы, профессор, бірнеше тілде өлең жазады. Тек қана ақын емес, ұлы ұстаз, тек қана сыншы емес, ұлы ғұлама, сонымен бірге аудармашы, бірнеше тілден қазақ тіліне аударады, қазақ тілінен басқа тілдерге аударатын аудармашы. Қарап отырсаңыздар, өте көп, 8 қырлы, 1 сырлы деген сөз біздің Мұхтархан Оразбайға айтқан сөз деп ойлаймын. Мен өлең жолдарын қарай отырып, бір өлең жолына көзім түсті. Мен ойлаймын, мереке 20 жылдық тәуелсіздікке арналған 20 кітабыңыздың тұсаукесерін университет тарапынан, университет ректорының қолдауымен жасалынып отырған іс-шара. Ректор сапарында кетіп бара жатып, үлкен тапсырыстар бізге қалдырып кетті. Сондықтан сіздің творчество жолыңызға үлкен сәттілік тілей отырып, сіздің жанұяңызға жақсылықтар тілей отырып, сізге осындай керемет өлең жолдарын, біздің шәкірттерімізге саналы сезім беретін, саналы тәрбие беретін, жаныңыздағы әріптестеріңізге саналы ойлар әкелетін осындай өлең жолдарыңыз тағы да келе берсін дегіміз келеді. Сізге барлық жақсылықты тілейміз. Біздің ортамызда жүруіңіз өте үлкен мәртебе деп ойлаймын. Осындағы әрбір оқытушы, әрбір шәкірт сіздің жаныңызда жүрген үлкен мәртебе көрсін. Сізге тек қана жақсылықтар тілеймін. Мерекеңіз құтты болсын, мерекеңіз жалғаса берсін, осы тойымыз тойға ұласа берсін.